Қарғалы су қоймасы облыстағы ең ірі су нысандарының бірі. 1975 жылы салынған облыстық су шаруашылығы мекемесінің басшысы Бекзат Наметов су қоймалары 100 жылға арнап салынады, сондықтан Қарғалы өз мерзімін өтеп болды деп айтуға ерте дейді. Көктемгі су тасқынына да төтеп беру қажет. Қарғалы су қоймасына 280 миллион текше метр су сияды. Бүгінде 80 миллион текше метр ылғал жиналып тұр, 30%-ға толық. Су тасқыны кезінде 240 миллион текше метр су келеді деп күтілуде. Қазгидрометтің прогнозы кейінгі кезде орындалып жүр. Былтыр шамалы дұрыс болмай қалды, а биылғы таңда Қарғалы су қоймасына келетін гидрометтің прогнозы 240-360 миллион текше метр су келеді деген прогноз бар. А қазіргі таңда Қарғалыда 80 миллион текше метр су бар. Сол кезде өзінің проектіне 280-нен 200 миллион біз қабылдап алғаның өзінде Ахмет Бекжанов 40 миллион кубометр артық. Значит, мына тұрған павозкі судан біз төмен қарай су ағызуға уже хотим не хотим артық суды ағызып жібереміз. Қарғалы су қоймасын күрделі жөндеуге биыл бюджеттен 101 миллион теңге бөлінген, тендер өткізілген. Су тасқынының арты жаңбырға ұласып кетпесе еш қиындық туындамауы керек. Су шаруашылығы басшылығы судың ерте қатты ағыспен келуінен әрі жауын шашынға ұласып кетуінен қауіптеніп отыр. Ол уақытта топан судың алдын алу қиынға соғады. Облыс бойынша 11 ірі су қоймалары бар. 11 ірі су қоймасының 3 су қоймасы республикалық меншікте, 1 су қоймасы коммуналдық меншікте, а 7-і жекеде. Ол су қоймаларының барлығының жағдайы қазіргі жағдайда қанағаттандырарлық, 50-40% су жиналған и су ары қарай күтіп алып суды қабылдайтын қабілеті бар. Ақтөбе су қоймасының сыйымдылығы 240 миллион текше метр, қазір 49%-ға толы, мұнда да 1,5 есеге ылғал артық келеді деген болжам бар. Ақтөбе облысында көктемгі су тасқынына қарсы дайындық бойынша бірқатар жұмыстар атқарылды. Бүгінгі барлық қызмет мекемелері дайын жұмысқа. Қазіргі уақытта қала аумағынан елді мекендерден қарларды қар шығарып жатырмыз. Бүгінгі 370 мың текше метр қар шығарылды. Жұмыстар жалғастырып жатырмыз жұмыстарды. Одан басқа қазір 6500 тонна инерттық материалдар дайындадық. Ең қауіпті өтетін жерлердің аумағында. Ақтөбе аумағындағы су тоғандар Ресейдің өзен көлдерімен жалғасып кетеді. Су шаруашылығына жауапты мекеме басшылығы су өтетін жерлердің барлығында адамдар мекен етіп жатқан елді мекен ауылдар су деңгейінен жоғарыда орналасқан деп сендіріп отыр. Ал су қоймаларына ылғал наурыздың аяғы мен сәуірдің басында түседі. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов онсыз да стратегиялық нысан болып саналатын су қоймаларын күні-түні күзетке алуды тапсырды. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік.